Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жиындар және оларға амалдар қолдану. Сабағымыздың мақсаты диаграмманың көмегімен бейнелеуді үйрену. Нөмірі 1 мысал. Есептер шығарғанда таңдаған амалдарыңды түсіндір. Есептерге өрнек құрастырып, оларды шығар. Екі сандықшаға 12 білезік теңдей бөлініп салынды. Әрбір сандықшаға неше білезіктен салынды? Міне бізде барлығы 12 білезік бар. Осы 12 білезікті екі сандыққа теңдей бөліп салды. Яғни не істейміз? 12-ні екі сандыққа бөлеміз. Яғни 12 білезікті екі сандыққа теңдей етіп бөлдік. Яғни міне. Сонда әр сандықта неше білезіктен? 3, 6. Яғни әр сандықта сонда бізде 6 білезіктен салынды. 12 білезікті әр сандықшаға 4 білезіктен салу қажет. Неше сандықша қажет болады? Яғни бізде мұнда 12 білезік, оларды міне қаншадан? 4-тен салу қажет. Сонда бізде неше сандықша шығып тұр? 3 сандықша, Яғни әр сандықшаға 4 білезіктен. Яғни біз қандай бөлу амалын қолданамыз, Яғни 12-ні нешеге бөлеміз? 4 білезіктен алып тұрсақ, 4-ке бөлеміз. Сонда бізде 3 сандықша. Нөмірі 2 мысал. Жиындардың әрқайсысына сандар таңда. Біз есімізге түсірейік, жиын дегеніміз, яғни ортақ атауы бар заттардың тобы. Мысалы, бірінші жиында А жиында 3-ке бөлінетін сандар. 9, 12, 27 бұлардың барлығы 3-ке бөлінеді. Екінші жиын 5-ке бөлінетін сандар, ол 40 және 25. Бұл жиынның қиылысуында орналасқан 30 және 15 саны мына екі жиынға да кіреді. Яғни бұл сандар 3-ке де бөлінеді және 5-ке де бөлінеді. Мына екінші қарастырайық. Бұл жерде бізге 3-ке бөлінетін және 4-ке бөлінетін сандар жиынын құру керек. Ал 12 бір ортақ, яғни қиылысуында орналасқан, яғни 12 3-ке де бөлінеді, 4-ке де бөлінеді. Енді 3-ке бөлінетін сандар 6, 15, тағы да 18. Осы сандардың барлығы 3-ке бөлінетін сандар жиынына кіреді. Енді 4-ке бөлінетін 8, тағы қандай? Мысалы 16, 20. Осы 3 санды жазайық. Нөмір 3 мысал. Мерекеге 16 түйреуіш сатып алынып, 8 қызға теңдей бөлініп берілді. Қыздардың әрқайсысы неше түйреуіштен алды? Бізде есеп не туралы? Яғни түйреуіштің сатып алынғаны және теңдей бөлінгені жайлы. Бізге не белгілі? 16 түйреуіш сатып алынғаны және 8 қызға теңдей бөлінгені бізге белгілі. Енді бізге нені табу керек? Яғни қыздардың әрқайсысы неше түйреуіштен алғанын табу керек. Есептің қысқаша жазылуын, яғни шартын жазайық. Сатып алынды 16 түйреуіш теңдей бөлініп берілді. Неше қызға? 8 қызға, Бізге нені табу керек? Әрқайсысы алды қанша түйреуіш алғаны белгісіз. Ал енді табайық. Шешуі. Не істейміз? Яғни бізде барлығы 16 түйреуіш болды, оны 8 қызға теңдей етіп бөлініп берді. Яғни біз бөлу амалы арқылы есепті шығарамыз, Біз 16 түйреуішті 8 қыздарға бөліп береміз.
Сонда неше болады? 16-ты 8-ге бөлсек 2, иә? Сонда әр қайсысы, сонда жауабына жазамыз. Әр қайсысы 2-3 алды. Мерекеге 8 камзол тігілді. Әр камзолды сәндеуге 5 метр тоқыма бау жұмсалды. Барлығы неше метр тоқыма бау жұмсалды? Есеп бізде камзолдың тігілгені жайлы, және оған сәндеуге жұмсалған тоқыма бау жайлы. Бізге не белгілі? 8 камзол тігілгені және әр қайсысына 5 метр тоқыма бау жұмсалғаны белгілі. Енді бізге нені табу керек? Барлығы неше метр тоқыма бау жұмсалғаны табу керек. Есептің шартын жазайық. Яғни тігілді қанша? 8 камзол. Әр камзолды сәндеуге жұмсалды 5 метр тоқыма бау, иә? Бізге нені табу керек? Яғни барлығы қанша тоқыма бау жұмсалғанын табу керек. Яғни бізде 8 камзол, иә? Әр қайсысына 5 метрден. Яғни 5-ті неше рет аламыз? 8 рет. Яғни бұл есепті көбейтудің көмегімен табамыз. Яғни 8-ді 5-ке көбейтеміз. Сонда тең болады 40. Жауабы 40 метр тоқыма бау жұмсалды. Салыстыр. 5 пен 5-тің көбейтіндісін, 30 пен 5-тің айырмасын салыстырайық. 5 пен 5-тің көбейтіндісі қанша? 25. 30 пен 5-тің айырмасы 25. Яғни бұл екеуі тең. 45 пен 5-тің бөліндісі 9-ға тең. 60 пен 51-дің айырмасы 9-ға тең. Бұл екі өрнек тең. 30 пен 5-тің бөліндісі 6-ға тең. 24 пен 4-тің бөліндісі 6-ға тең. Демек екеуі тең. Нөмірі 5-ші мысал. Бірінші мысалды шығар. Бірінші мысалдың жауабын пайдаланып, келесі мысалдардың жауабын тап. Мысалы, 75 пен 49-дың айырмасы. Сабаған түрінде есептеге. Екеуінің айырмасы. 5-тен 9-ды алмайым. Біреуін сұраймын. Сонда мұнда 15 болды, е? Бір ондық сұрадық. 15-тен 9-ды азайтсақ 6. Бұл жерден 7 емес 6 қалды. 6-тан 4-ді азайтсақ 2. Сонда жауабы 26. Енді қарайық. Бізде мына азайтқыштардың барлығы бірдей. Енді азайғыштарды қарайық. Бізде міне 76, 77. Бастапқыда бізде 75 болған. Яғни әр азайғыш бірге артып отыр, е? Демек, біздің жауабымызда бірге артады. Яғни келесінің жауабы қанша болады? 27. Ал келесінің жауабын ол да бірге артады. Ол 28 болады. Келесін қарайық. 53 пен 9-дың қосындысы 62, е? Енді қарайық. Бірінші қосылғыштардың барлығы бірдей. Ал екінші қосылғыштардың барлығы 3-ке азайып отыр. Демек, мына жауаптары да 3-ке азайып отырады. Яғни келесі жауап 62-ден 3-ті азайтсақ 59 болады. Келесі өрнектің жауабында 3-ке азайтамыз. Сонда 56 болады.